Төлеби ауданында қайғылы оқиға орын алды. Екпінді Ленгір бағытындағы тас жолдың үстінде Audi және Volkswagen көліктері бетпе-бет соғысып қалған. Оқиға түнгі сағат 11:30 шамасында болады. Осы жол апатының салдарынан бірнеше адам оқиға орнында опат болды. Осы жол көлік оқиғасының салдарынан екі автокөліктің жүргізушісі сол жерде Audi 80 автокөліктің жүргізушісі және оның үш жолаушысы 1968 жылғы оның әйелі 71 жылы туылған және 15 жастағы баласы болған оқиға жерінде көз жұмған. Volkswagen автокөлігінің жүргізушісі ауруханаға жеткізілген, аурухананың жансақтау бөлімінде ол да есіне келмей қайтыс болған. Полиция қызметкерлерінің айтуынша, Volkswagen көлігінің жүргізушісі жолдың қарсы бетінен шығып кеткен, сөйтіп Audi көлігіне соғысады. Қазіргі таңда 5 адамның өмірін жалмаған оқиғаның мән-жайын полиция қызметкерлері тексеріп жатыр. Тағы бір жол апаты Шымкентте орын алды. Абырой болғанда бұл жолы адамдар аман қалды. Дегенмен көліктерге едәуір материалды шығын келген. Қонаев даңғылы мен 90 көшесінің қиылысында Волга және Тойота көліктері соғысып қалды. Ақ түсті Тойота Волганың оң жақ бүйірінен келіп соққан. Әйтеуір адамдардың ешқайсысы ауыр жарақат алған жоқ. Айта кету керек, бұл қиылыста бағдаршам жұмыс істеп тұр. Дегенмен соған қарамастан түскі уақыт болғандықтан көше қиылысында кептеліс орын алды. Көліктердің жүргізушілері бір-бірлерін өткізбей айналаны азан-қазан қылды. Оқиға орнына келген полиция қызметкерлерінің бірі көлік қозғалысын реттеп жатыр. Енді қай жүргізушінің тәртіп бұзғанын сол полиция қызметкерлері анықтайтын болады. Шымкентте кезекті рет өрт оқиғасы орын алды. Түркістан шағын аудандағы іргелес көшесіндегі үйлердің бірі өртенген. Осы жайлы суыт хабар алған өрт сөндірушілер оқиға орнына 3 арнайы топ пен 18 қызметкер болып 9 минутта жетті. Анық болғаны 15 шаршы метр бөлменің ішіндегі тоңазытқыш үй заттары мен еден өртенген. Құтқарушылар тілсіз жауды 40 минуттың ішінде толық сөндіріп тастады. Абырой болғанда адамдардың ешқайсысы жарақат алған жоқ.